Сәлеметсіздер ме балалар? Бүгін 96-шы сабақты өтетін боламыз. Каналымызға міндетті түрде подписаться батырмасын басып, жазылып алыңыздар. Сіздер үшін пайдалы сабақтар шығып отырады. Қоршаған ортаны қорғаймын. Етістік. Мәтіндерге салыстырмалы талдау жасаймын. Етістік туралы білетінді еске түсіремін. 59-шы жаттығу. Мәтінді оқып, бөліктерді өзара салыстыр. Бақпақ пен бақпақ. Әже бақпақ деген бақа ма? Бақылдап тұрса бақа шығар, ал өсіп тұрса өсімдік шығар. Бақпақта бақылдай ма? Айналайын Мерашжан, сен бәрін де білгің келеді. Бақпақ деген өсімдіктің қандай болатынын мына кітаптан оқып берейін. Бақпақ тамыры жуан, шөпке ұқсас өсімдік. Жапырақтары топталып өседі. Жапырақтары сопақша, жіңішке, жалпақтау болуы мүмкін. Олардың шеттерінде ойықтары бар. Бақпақтан сүт сияқты сөл шығып тұрады. Сары түсті гүлдерін балалар да, үлкендер де жақсы біледі. Бақпақ сәуір айынан бастап күзге дейін гүлдейді. Гүлден ақ үлпек шығады. Бақпақ тау етегінде, өзен жағалауында, орманды жерлерде, тұрғын үйлердің жанында, арықтардың жағасында өседі. Мәтіннің қай бөлігі ғылыми танымдық мәтін, қай бөлігі көркем мәтін екенін айт. Бірінші бөлігі көркем мәтін, екінші бөлігі ғылыми танымдық мәтін. 60-шы жаттығу. Ребусты шеш. Шешуіндегі сөз туралы не білетінді айт. Жауабы етістік. Етістік іс-әрекет қимылды білдіріп, не істеді, не қылды, қайтты деген сұраққа жауап беретін сөз табы. Мысалы, ит үрді, не істеді, үрді. Балапан шырылдады, не істеді, шырылдады. 61-ші жаттығу. Жұмбақты оқып жатқа жаз. Көктем мен жазда басына сары қалпақ киеді. Күзге қарай қалпағы қалқып ұшып кетеді. Жұмбақтың жауабы бақпақ. Етістіктердің астынсыз дара немесе күрделі екенін айт. Киеді дара етістік, ұшып кетеді күрделі етістік. 62-ші жаттығу. Туынды етістіктерді теріп жаз. Неліктен туынды етістік екенін дәлелде. Туынды етістіктерді қатыстырып, сөйлемдер құрап айт. Дәлелдеу үлгісі. Ақта туынды етістік, өйткені оның түбірі ақ. Ақ сөзі сын есім. Оған та жұрнағы жалғанғанда қимылды білдіріп тұр. Сондықтан ол туынды етістік болады. Туынды етістік жырла, ақылдас, биле, ойла, ұсақта, тұзда сөздері. Жырла туынды етістік, себебі оның түбірі жыр. Зат есім ла жұрнағы жалғану арқылы қимылды білдіріп тұр. Ақылдас туынды етістік, себебі оның түбірі ақыл. Ақыл зат есім. Дас жұрнағы жалғану арқылы қимылды білдіріп тұр. Биле туынды етістік, себебі оның түбірі би. Би зат есім. Ле жұрнағы жалғану арқылы қимылды білдіріп тұр. Ойла туынды етістік, себебі оның түбірі ой. Ой зат есім. Ла жұрнағы жалғану арқылы қимылды білдіріп тұр. Ұсақта туынды етістік, себебі оның түбірі ұсақ. Ұсақ сын есім. Та жұрнағы жалғану арқылы қимылды білдіріп тұр. Тұзда туынды етістік, себебі оның түбірі тұз. Тұз зат есім. Да жұрнағы жалғану арқылы қимылды білдіріп тұр. Олай болса, сөйлемдер құрастырып жазайық. Бір кереметші жырлаған бала көптің назарын аударды. Үздіктерді анықтау үшін әділқазылар ақылдасты. Ажар үнді биін тамаша биледі. Болашағынды бүгіннен бастап ойла. Қызанақты ұсақтап турадым. Анам етті тұздады. 33-ші жаттығу. Тыйым сөздерді оқып жатқа жаз. Көкті жылма, суға түкірме, күлді баспа, құстың ұясын бұзба, балапан шығарған құсты атпа. Етістіктерді тап. Мұндай етістіктердің қалай аталатынын есіне сақта. Бұл жерде жылма, түкірме, баспа, бұзба, атпа сөздері болымсыз етістікке жатады. 64-ші жаттығу. Сызбаға қарап, етістік туралы білетінді жинақта. Етістік іс-әрекет қимылды білдіріп, не істеді, не қылды, қайтты деген сұраққа жауап беретін сөз табы. Етістік құрамына қарай дара және күрделі болып бөлінеді. Дара бір сөзден тұрады, мысалы күлді, отырды, секірді, оқыды. Ал күрделі етістік екі немесе одан да көп сөзден тұрады. Мысалы келе жатыр, жүгіріп жүр, әкеліп берді. Етістік іс-әрекеттің жүзеге асу аспауына байланысты болымды және болымсыз болып бөлінеді. Болымды етістікке мысалы оқыды, жазды, орындады, жүгірді, ойлады сөздерін келтірсек, болымсыз етістік мысалы жазбады, оқымады, жүрмеді, маме, бабе, папе жұрнақтар жалғану арқылы жасалады. Етістік тұлғасына қарай негізгі түбір етістік және туынды түбір етістік болып бөлінеді. Негізгі түбір етістік сөздің өзінен болады. Мысалы, отыр, тұр, жатыр, оқы, кел, барды, жүрді.
туынды түбір етістік басқа сөз таптарына сөз тудырушы жұрнақ жалғану арқылы жасалады. Мысалы, ұсақта, ойла, жырла, ақылда сөздерін мысалға келтірсек болады. Осымен біздің сабағымыз аяқталды. Келесі сабақтарды бірінші болып көру үшін арнамызға міндетті түрде жазылып ал.